Армысыздар, Ербе телекомпаниясында жаңалықтар. Сіздермен Айдмұхамбет Айғожа бүгін хабарымызда. Тексерушілер облыс бойынша 26 нысанның ұзақ салынып жатқанын анықтаған. Аймақ басшысы қарқын қосуды тапсырды. Қаулы жобасы дайын, тек мерзімі белгісіз. Павлодарда жылу маусымына дайындық қалай. Черноярка ауылында тұратын көп балалы отбасыға көмек қажет. Тұтас бір отбасы қыс сайын тоңып отырудан шаршадық дейді. Әлі де өз баспанаң жоқ па? Құны 2500 теңгеге дейін Телебинго ойынының 5 билетін сатып ал. Және су жаңа пәтердің ұтыс ойынына қатыс. Билеттерді қалаңыздағы сауда орталықтарынан және супермаркеттерінен немесе онлайн сатып алуға болады. Ұтыс ойыны 26 қыркүйек күні өткізіледі. Толығырақ sjoldas.kz сайтында. Қылмыс пен жаза, төтенше оқиғалар, заң бұзушылықтар хроникасын бірге тізбектеп талқыға салу. Азаматтарды өз құқығын білуіне ықпал ету. Біздің мақсаттарымыз осы. Жаңа маусымда Ербес арнасы қосулы болсын, әр сенбі сайын дабыл қағылады. Жүргізушілерге киім сұнған Ламберти ерлер киім салоны. Павлодар облысының үш қаласында көше бойында сәулетті кейпін бұзып, құрылысы аяқталмай тұрған 26 нысан бар екен. Бірнеше жыл бойы жұмысы тоқтап тұрғандары ғирап, қауіп төндіруде мүмкін дейді аймақ басшысы. Осыған байланысты тексерісті күшейтуді тапсырды. Облыс әкімдігінің аппараттық жиынында өңіріміздегі аяқталмаған құрылыс нысандары бойынша жүргізіліп жатқан жұмыс мәселесі талқыға салынды. Бұл ретте тығырыққа тірелген иелеріне несие беру және құжат бойынша демеу көрсету қажет екендігі тілге тиек етілді. Аймақ басшысы ұзақ салынатын жаңа ғимараттардың пайда болуына жол бермеу маңыздылығын атап өтті. Өңірімізде құрылысы аяқталмай тұрған нысандардың саны 26-ны құрайды. Оның 15-і облыс орталығында, 5-і Екібастұзда және 6-ы Ақсу қаласына тиесілі. Иелерінің байланысқа шығып, қиындықтары жайлы айтып, жұмысты жандандыру мерзімдерін жоспарласа, өзгелері қашқақтап жүретін көрінеді. Бұндай құрылыс нысандары көше бойында қауіпті аумаққа айналмау керек, дейді Әбілқайыр Сқақов. Жергілікті полиция қызметімен бірлесіп, ұзақ салынып жатқан құрылыс объектілерін аумағында абаттандыру ережелерін сақталуын тексерсін. Негіздер болған кезде аяқталмаған құрылыс объектілерін иелерін жұмыстарды аяқтауға мәжбүрлеу бойынша талап арыз жұмысын жалғастырсын. Жыл соңына дейін құрылыс ұзаққа созылған нысандардың 4-і бойынша жұмыс басталуын қолға алу жоспарлануда, ал 10 ғимарат бойынша иелері келер жылы жұмысты қолға алмақ. Осы орайда әкімдерге жұмысы тоқтап тұрған ғимараттар бойынша жүйелі түрде мониторинг жүргізу міндеті қойылды. Ерхан Бекішев, Серік Қонақбаев, Ербіс телекомпаниясы. Өңіріміздің 140 мыңнан астам тұрғыны халық санағынан өтіп үлгерді. Қыркүйек айы басталғаннан бері азаматтар сұрақтарға онлайн түрде жауап беруде. Ал іс-шараға атсалысуға түрлі себептер кедергі болғандар үшін жақын арада үйлерді аралау шаралары бастау алады. Онлайн қазіргі заманда кең қолданыс тапқан сөзге айналған. Сол себепті еліміздегі халық санағы да қашықтықтан өткізілуі еш таңғаларлық дүние емес. Ыңғайлы уақыт тауып компьютерге кіріп, не болмаса мобильді қосымша арқылы сауалдарға жауап бергендер біздің өңірімізде аз емес. Она проводится не только для того, чтобы... Бұл жалпыға бірдей ауқымды іс-шара болғандықтан тек адам санын есептеу үшін емес, өзге де көптеген маңызды мәселелерді шешу, сараптау үшін қажет. Алдағы жылдарға әлеуметтік жоспар, бюджетті қабылдау, өзге де міндеттер қоюдан бірқатар ақпаратты анықтау керек. Қазіргі таңда өңірімізде халық санағынан 144941 азамат өтті. Жұмыс жалғасуда. Әдеттегідей сіздердің сұрақтарыңызға жауап беретін ниетім де уақытым да жоқ дейтін жандар кездесу тек уақыт еншісінде. Бұндай азаматтар мен интервьюерлер жұмыс жасайды. Наказание о том, что он отказывается проходить. Ұлттық санаққа қатысқысы келмегендерге шара қолдану деген жоқ. Біз тек ауша бұл іс-шараның маңыздылығын жеткізе аламыз. Аталмыш жұмыс қазан айында жұмысын бастайтын интервьюерлерге жүктеледі. Бұл азаматтық парыз екенін түсінген жөн. Дегенмен ұлттық халық санағының қажеттілігін түсініп, қазіргі ыңғайлы онлайн тәсілімен міндеттен құтылғандар саны күн сайын артуда. Қашықтықтан жауап беру мүмкіндігі 15 қазанға дейін ұсынылады. Ерхан Бекішев, Артем Буланов, Дмитрий Моисеенко, Ербіс телекомпаниясы.
Павлодарлық кәсіпорын ТМД көлеміндегі ең үздік атануы мүмкін. Айта кетейін, конкурс аяқталуға жақын. Бұл ретте жергілікті кәсіпорын сапалы өніммен қызмет саласында айтарлықтай жетістіктерге ие. Бүгін өндірісті халықаралық сараптама комиссиясы зерттеді. Толығырақ бизнес жаңалықтарында. Өндіріс 2007 жылы еліміздің тұңғыш президентінің қатысуымен іске қосылды. Басты мақсат мұнай газ секторын Қазақстандағы өндірістің жексіз құбырларымен қамтамасыз ету болды. Импортты алмастыру сәтті орындалды. Үздіксіз төгілген термин тауар сапасы республикалық деңгейде бағаланды. Келесі саты халықаралық болмақ. Айту керек, кәсіпорын заманауи құрылғылармен жабдықталған. У нас является полная автоматизация. Біздің өндіріс толығымен автоматтандырылған, мамандар барлығын цифрлы құрылғылармен басқарады. Сондай-ақ ақпараттық жүйенің қауіпсіздігі жоғары. Ал қызметкерлер кез келген орыннан қажетті құрылғыларды басқара алады. Аталмыш шаралардың арқасында жоғары сапалы өнімдер әзірленуде. Сәйкесінше адамдарды роботтар алмастырған, білікті мамандар тек басқарады. Бұл жаңашылдық халықаралық сарапшылардың да көңілінен шыққан. Сонымен қатар кәсіпорын кез келген жағдайға қарамастан жұмыс жасай алады. 2020 жылғы пандемия кезеңі көптеген кәсіпорын жұмысына өз ықпалын тигізді. Дегенмен біз жұмысшыларымызды қысқартпадық. Және ақсыз еңбек демалысына жібермедік. Сәйкесінше бұл өндірістің еш кедергілерге қарамай жұмыс жасай алатынын дәлелдеді. Бүгінгі таңда компания өз өнімін Ресейге ғана емес, сонымен бірге Канада, ақшында ірі елдерге экспорттайды. Алда Украинамен ынтымақтастық орнату жоспарда бар. Бекбол Мырзахан, Максим Носков, Дербес телекомпаниясы. Жаңа экологиялық кодекстің шығуымен 1 шілдеден бастап қоғамдық тыңдауларды өткізу тәртібіне өзгерістер енгізілді. Облыстың жер қойнауын пайдалану қоршаған орта және су ресурстары басқармасында атап өткендей, өңірде маңызды шешімдер қабылдау үшін осы тетікке ерекше көңіл бөлінеді. Общий срок. Процедураны ұйымдастыруға қажетті жалпы мерзім шамамен 50 күнтізбелік күн. Оның ішінде 15 күнтізбелік күн қоғамдық тыңдауларды өткізу күні мен уақытын келісуге, 30 күнтізбелік күн қоғамдық тыңдауларды өткізу туралы хабарландырудың өзі. Сондай-ақ жобалық құжаттама арнайы экопорталда қолжетімді болуы тиіс. Ал қоғамдық тыңдауларды өткізу 5 жұмыс күні көлемінде болмақ. Сонымен қатар арнайы портал экология министрлігімен құрылған. Онда Қазақстан Республикасында өткізілетін барлық кеңестер шоғырланған. Бұл бірыңғай ақпарат көзі. Аталмыш бағытта жаңашылдықтар да бар. Бұл экологиялық бағалаудың барлық процесінде қамтылған. Атап айтқанда, скрининг процедурасы және бағалауды қамту. Осы кезеңде тұрғындар белгілі бір объект бойынша өз пікірлерін білдіруге құқылы. Айта кетейін, егер бірінші тыңдаудан кейін қоғамнан ескертулер тіркелсе, тыңдаудың екінші кезеңі өтеді және олар келісімге келгенге дейін болады. Бекбол Мырзахан, Азамат Айтхалин, Валерий Павлов, Ербесире компаниясы. Черноярка ауылында тұратын көп балалана көмекке мұқтаж. Қазіргі таңда отбасы суық, едені сыз тартатын бір бөлмелі үйде тұруға мәжбір. Сондықтан кез келген көмектен бас тартпаймыз дейді олар. Толығырақ тілші материалында. 30 жастағы Март 5 балалы ана, қазір 6-сына жүкті. Ең үлкені мектеп оқушылары, кенжесі 1 жаста. Жолдасы күзетте қызмет етеді, ал өзі бірнеше ай бұрын жұмысқа шыққан. Отбасы бұл кішкентай үйде 4-ші жыл паналауда. Айтуынша, мұндай жағдайда балалары жиі ауырады. Қазір күзін жағдай басталды. Енді міне қыс келатыр. Үй суық. Бір қыста біз 8-9 тонналы көмір жағамыз мысалы. Үйдің іші суық қатты. Қыста мысалы бір аптада ауырып қалады балалар. Әйелдің айтуынша, кішкентай 3 баланы балабақшаға беруге мүмкіндігі жоқ. Сондықтан олар үйде отырады. Жалпы кірістері 150 мың теңгені құрағанмен күнделікті қажеттіліктерінен аспайды дейді. Көп балалы ана қайырымды жандардан көмек сұрайды. Дәрі-дәрмегі бар, отын, көмір, су бар, продуктысы бар деген сияқты. Өте қиын, ауыр. Енді қандай да бір көмек қолын созсаңыздар, енді Алла Тағаладан қайтар. Айта кететін отбасы Черноярка ауылдық округінің әкімдігінде баспанаға кезекте тұр. Әзірге 22-ші, ал көмектескісі келетіндерге 8-776-320-61-18 нөміріне хабарласуға болады. Арнагүл Исабеков, Артем Злобин, Ербес телекомпаниясы. Жолақыны қолма-қол төлеу құны артуы ықтимал деген ақпарат. Ербес телеарнасының ресми парақшасында ерекше қатты талқыланды. Ал қаланың қақ ортасында жол бойында ағаш құлаған. Бейнесін біздің арнайы телефонға жіберді. Назарларыңызға әлеуметтік желі жаңалықтарын ұсынамыз.
Әлеуметтік желі жаналықтарының демеушісі жануя жиһаз салоны. Бұл жиһаз өмір үшін жасалған. Қазан айының қалада қоғамдық көліктер толықтай электронды төлем қабылдау жүйесіне ауысуы мүмкін. Бұл тарапты әкімдіктегілер тұрғындарды осы билеттеу түріне ауыстырудың тиімді амалын ойластыруда. Және ол үшін жолақы құнын қолма-қол төлеушілерге екі есеге көтермек. Осы туралы ақпарат Ирбис телеарнасының ресми парақшасында жариялана салысымен бірден пікірлердің астында қалды. Зейнеткерлер қалай төлейді? Картаны қолдана білмейтіндер не істейді? Ойлану керек шығар деп ойлаймын. Осы ережені ойлап тапқан шенеуніктерді автобусқа отырғызып таңертең 7-9 аралығында жүргізу керек деп ойлаймын. Көрсін. Осыған орай жұмыскерлердің жалақысы да екі есеге өседі. Павлодар орталығындағы кейбір ағаштар да отырмаса да құлай бастаған сияқты. Оған көрермендердің бірі жіберген мына бейне дәлел. Жағдай академик Сатпаев көшесі бойында орын алған, әзірге ресми мамандардан ешқандай мәлімет жоқ. Ал осы арада ыстық судың зарап ден өткен кейбір павлодарлықтар өз көршілерінен хабарландыру жазу арқылы сүйінші сұраған. Жергілікті парақшалардың бірінде пайда болған сурет соның нақты дәлелі. Адамдар әр пошта жәшігіне үйге толықтай ыстық су берді деген хаттарды іліп кеткен. Неткен бақытты жансыздар, біз әлі суық сумен отырмыз. Мына жазуды ілген адамдар үшін шынымен қатты қуанып қалдым, ал өзімізге әлі берген жоқ. Әлеуметтік желі жаналықтарының демеушісі жануя жиһаз салоны. Бұл жиһаз өмір үшін жасалған. Стильді және фирмалық жиһаз эстетика мен жайлылық кепілі. Нұркин көшесі 114/1 мекен жайындағы жануя салонында жұмсақ жиһаздардың әр алуан түрлері ұсынылған. Аврора фирмасынан дивандар мен креслолар сапа мен бағаның тамаша үйлесімі. Кез келген талғамға ерекше шешімдер. Ал корпустық жиһаздарды сіз академик Сәтпаев көшесі 253/1 мекен жайы бойынша таба аласыз. Алпауыт қыркүйек айының соңына дейін су және жылу магистральдердегі барлық жөндеу жұмыстарын аяқтауы тиіс. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің аппараты бойынша жылыту маусымының нақты басталу мерзімі әлі белгісіз. Барлығы орта тәуліктік ауа температурасына байланысты. Соңғы аптада қаламызда салқын ауа райы байқалуда. Күндіз және түнде сынап бағанасының көрсеткіші төмендеді. 300-ге жуық көпқабатты үйдің тұрғындары әлі күнге дейін қайнақ суды күтуде. Буквально 14-14 14-15-ге қарай тағы 108 үйге қайнақ су беріледі. Солтүстік және оңтүстіктегі көпқабаттылардың басым бөлігіне 20-42-ге дейін ыстық су беріледі. Қаладағы барлық қазба жұмыстары 1 қазанға дейін аяқталуы қажет. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінде жылу магистральдер ерекше бақылауда екенін айтты. Жылыту маусымының басталу мерзімі әзірге белгісіз. Қаулы жобасы дайын, алайда нақты күн жазылмаған. Согласно правилам подготовки и жылыту маусымының ережесіне сәйкес ауа райы температурасы +10 градустан 3 тәулік бойы төмен болған жағдайда жылу берілуі қажет. Сол күннен жылыту маусымы басталады. Өткен жылғыда ең алдымен әлеуметтік мекемелер қосылады, кейін тұрғын үй қорын қамтиды. Айтмұхамбет Айғожа, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Ладожская көшесінің тұрғындары қараңғы уақытта жолдан өтуге қорқады. Жарық жоқ дейді. Адамдардың айтуынша, жүргізушілер жаяуларды көрмейді деп шағымдануда. Торайғыров 59-да жаз басталғалы ыстық су жоқ. Мобильді қосымшаға жіберілген бейнелердің ішінде ақсу да бар. Бірге көрейік. Айдар демеушісі Мой Павлодар мобильді қосымшасы. Қала тұрғындарының нөмірі бір қолданбада. Тарайгырова 59, второй подъезд. Все лето мы просидели без горячей воды. Сейчас то же самое. Какой отопительный сезон, если нет элементарного? Я не знаю, у нас тепловые, если не справляются, может быть, стоит придумать какую-то альтернативную службу? Вот у нас Камзин Ладожская. Вы видите, это я стою на пешеходном переходе. Машины меня не видят. Машины едут мимо меня. Я вот нереально перейти. Света нет. Где главная улица, неизвестно, сделали перекресток. Также не сделали тротуар. На частном секторе тротуар не сделан. Грязь также и осталась. Вообще такой безобразие. Вот видите, проезжают машины. Они меня не видят. Света нет. Камзина 106. В
во дворе для детей одно единственное развлечение. Вот это поле, ворота, которые покосились, не сегодня, не завтра упадут на кого-нибудь. С 86 года ничего не менялось. 5 писем получила. Ждите завтра, на следующий год. Каким только депутатом не ходила, толку нет. Неужели нельзя такой большой двор сделать детям нормальную площадку? Центральная 10, лесозавод, сплошные заросли травы. Вот здесь на углу немножко скосили, убрали. Здесь уже машины столкнулись, не видя. Где ЖКХ? Сплошные заросли. Трава выше человеческого роста. Примите, пожалуйста, меры. Таксу. Миллионы уже рассыпались. Вон тряпка чем-то обмазанная. Сколько миллионов потратили? На очередные шедевры. О, все, труха отсыпется. Айдар демеушісі «Мой Павлодар» мобильді қосымшасы. Қала тұрғындарының нөмірі бір қолданбада. Павлодар қаласының барлық тұрғындары үшін енді көп функциялы қолданба қол жетімді. Ол арқылы кез келген адам қалалық қызметтерге шағым жолдап, өз қаласының түрленуіне ат салса алады. Немесе әкімнің қабылдауына жазылып, басқа да көп деген мүмкіндіктерге қол жеткізеді. Қолданбаны Google Play-ден және App Store-дан жүктей отыра, айту қолданбасын іске қосып, айту Apps салымының қоғам бөлімінен «Менің Павлодарым» қолданбасын таңдап, өзіңізге қажетті қызметті пайдалана аласыз. «Менің Павлодарым» қала бұрынғысынан жақын. Павлодарда трамвайдың жаңа екі бағыты пайда болмақ. Жоспар бойынша 42 айының соңында Дачный мен Усолк аудандарына, Мәшқұр Жүсіп көшесінен баруға болады. Соңғы аялдама вокзал. Толығырақ алдағы сюжетте. Бүгінде Назарбаев Ломов қиылысындағы трамвай бұрылысы жартылай дайын. Кестеге сәйкес 42 айының соңында тапсырады. Кейін бірден жаңа бағыт бойынша жүретін вагондарды жібереді. Будут два маршрута. Екі жаңа бағыт болады. Олар Мәшһүр Жүсіп көшесі арқылы Усолка және Дачный мөлтек аудандарына қатынайды. Алдағы уақытта зауытқа баратын вагондарды жіберу жоспары бар. Аталмыш бұрылысқа қаражат бюджеттен жұмсалды. Назарбаев даңғылы бойымен жолды Достық ауданына дейін ұзарту жоспары бар. Мемлекеттік сараптамада бекітілген жағдайда құрылысы бірден басталады. Бастапқы жоба бойынша ол аэропортта апаратын айналма жолға дейін бару тиіседі. Қала және облыс әкімі жобаны мақұлдамады. Кейін біз жолдың сол жағымен өткізуді шештік. Көлік жолына кедергі келтірмейтін болады. Бұған 3 миллиард теңге жұмсалады. Құрылыс жұмыстары қаражаттың түсуіне байланысты. Достық ауданына жартылай дербес трамвайлар сатып алу жоспары бар. Олар рельстен қуат алатын болады. Осылайша басқармада қаражатты үнемдеуді көздейді. Айдмухамбет Айғожа, Артем Клеван, Артем Злобин, Ирбис телекомпаниясы. Президенті кадрлық резервке кіру үшін мемлекетті қызметкер болу міндетті қағида емес. Жаңа талаптарға сай, өзге сала өкілдері де бағын сынай алады. Аталмыш мәселе Павлодарлық жастар саяси клубының кезекті отырысында талқыланды. Павлодар қаласының белсенді жастары дәстүрге айналып бара жатқан дөңгелек үстел жиынында бас қосты. Осы жолы саяси клуб қатысушылары президенттік кадрлық резервке іріктеу жұмыстарын сөз қылды. Әлеуметтік саты артықшылықтар мен мемлекеттік қызмет істер агенттігі қызметкерлері таныстырды. Бұл жолы 50 резерв қатысушылары резервке кіретін болады. Және де осы іріктеудің екінші ерекшелігі бұл 3 жылға резервке кіреді. Және де қазақ тілін тапсыру деңгейі орташа деңгейден төмен емес болу керек. Сондай деңгей және де мемлекеттік секторге тартылатын болады. Әлеуметтік саты артықшылықтары мен мемлекеттік қызмет істері агенттігі мамандары таныстырды. Бұдан бөлек саяси клубта жиналған түрлі сала өкілдерінен келген белсенді жастар биылғы кадрлық резервке іріктеудің басты ерекшелігіне назар аударды. Бұл бағыттағы іріктеуден өту үшін мемлекеттік қызмет маманы болу міндет емес. 5 жыл өтілі бар Қазақстан Республикасының азаматы, 35 жастан аспаған, жаңағы әр салада жұмыс істеген, жұмыс өтілін дәлелдейтін құжаттарын өткізсе 5 жылдан төмен емес.
кез келген азамат қатысылады. Айту керек, құжаттарды қабылдау 42-тің 1 мен 30-ы аралығында өтеді. Өтінімдер pkreserv.gov.kz сайтында онлайн түрде беріледі. Дархан Бекишев, Дмитрий Моисеенко, Ирбис телекомпаниясы. Чучинск қаласында баскетболдан U12 топтар арасындағы жарыс аяқталды. Біздің команда жүлделі орыннан құрық алғанымен, Елизавета Попова үздік спортшылардың қатарынан көрінді. Алда спорт жаңалықтары. Спорт жаңалықтарының демеушісі Эталон Меха, сәнді ішіктер дүкені. Керемет тон киген әйелдің әдемлігі айтарлықтай білінеді. Эталон Мехада 30%-ға дейін жеңілдіктер. Сіз армандаған тоныңыз сізді Батыр Мол сауда ойын-сауық орталығының екінші қабатында күтеді. Жақсысын таңдаңыз, себебі сіз оған лайықтысыз. Павлодардың жағажай футболшылары Евролига финалдық кезеңінде өнер көрсетуін аяқтады. Жерлестеріміз Қазақстан құрамасы сапында халықаралық турнирде 6-шы орынға тұрақтады. Евролиганың финалдық кезеңінде павлодарлық маман Болат Аленов қол астындағы жағажай футболынан Қазақстан құрамасы Литваны 3-1 есебімен тізе бүктіріп, Грецияға 2-4 нәтижесімен есе жіберді. Топтағы жағдайды түзету үшін біздің жігіттерге Түркияны жеңу керек болды, бірақ қарсылас басым болып, бірнеше гол соғып алға ұмтылды. Ал біздің жігіттер ойынның соңында ғана жауап қайтара білді. Павлодарлық ойыншылардың жиналған ел құрамасы топтан шыға алмай, байрақты доданың 5-ші орны үшін таласу мүмкіндігіне ие болады. Тартысты матч Чехия командасына қарсы өтті. Дегенмен бұл кездесуде де қазақстандық аяқ допшылар дұрыс өнер көрсете алмады. Жігіттер 2-9 нәтижесімен жеңіліс тауып, турнирді 6-шы орында аяқтайды. Енді павлодарлық аяқ допшылар арман сапында ел біріншілігінде чемпиондық атағын қорғауға назар салмақ. Ақсу Павлодар футбол командасы 2-ші дивизионның кезекті турында сырт алаңда жеңіліс тапты. Тобыл жастары жерлестеріміздің қақпасына 4 жауапсыз гол салған. Жас ойыншылардан жиналған павлодарлық құрама кестеде 9-ші орынға тұрақтады. Асхат Мұсатаев қол астындағы Ақсу Павлодар 2-ші лига чемпионатының 18-ші турында қостанайлық Тобылдың жастар құрамасымен бақсын асты. Алаң қожайындары бірден басымдылыққа ие болып, матчтың 21-ші минутында Жұмашев Жаслан есепті ашады. Есеп үзіліске дейін сақталады. Кейін жағдайды түзетудің орнына павлодарлықтардың қорғанысы қайтадан сыр береді. Қақпашы Никаноровтың қажырлы еңбегімен керемет сейфтеріне қарамастан, әріптестері оны сақтандыруды ұмыт қалғандай көрінді. Нәтижесінде тобыл жастары 2-ші гол соғады. Матч соңына дейін тағы да 2 доп салып, нәтижені 4-0-ге дейін жеткізді. Осылайша Ақсу Павлодар 2-ші дивизионның солтүстік-шығыс конференциясы кестесінде 9-ші орынға түсті. Әзірге бұл топта Жетісу жастары көш басында. Ал жерлестерімізде келесі аптада жағдайды түзететін мүмкіндік бар. 42-тің 20-сы Павлодарда елордалық жеңісті қабылдайды. Павлодарлық жауынгер халықаралық аренада топ жаруды жалғастырады. Бұл жолы Владимир Тарасов 70 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетеді. Жарыс Мәскеу қаласында жоспарланған. Ал дзюдо шеберлері кезекті сайысқа дайындалуда. Жаңа оқу жылымен қатарлас жаттығу жұмыстарының маусымы да басталды. Қыркүйек айында дзюдо шеберлері әлемдік деңгейдегі жарысқа дайындалуда. Жастар біріншілігі 90 айында Ливанда өтеді. Мы приступили к тренировочному процессу. Біз жаттығу жұмыстарына қызу кірістік. Алда жастар арасындағы бірнеше жарыс жоспарланған. Ташкентте Азия кубогы ұйымдастырылады, ал Қырғызстанда басқа жарыс өтеді. Жуырда команда Семей қаласынан олжалы оралған. Алтын медальге Алтынай Нұрханова қол жеткізді. Күміс жүлдені Темірлан Уахитов және Олжас Тілеуберген еншілесе. Қола Рақым Ризабек, Төлеген Тілеулиев және Аружан Бейсекеноваға бұйырды. Күзгі жарыстарда олар бақтарын халықаралық додада сынайды. Спорт жаңалықтарының демеушісі Эталон Меха сәнді ішіктер дүкені. Жақсысын таңдаңыз, себебі сіз оған лайықтысыз. Бүгінге осы барлық өзекті жаңалықтарды irbestv.kz сайтынан тамашалай аласыздар. Әлеуметтік желідегі парақшаларымызға да жазылуды ұмытпаңыздар. Аман сау болайық. Спорт жаңалықтарының демеушісі Эталон Меха сәнді ішіктер дүкені.